Якутияның үстінен астероид өтті, бірақ аспан денесі жерге жетпей, ауа қабатының төменгі бөлігінде жанып кеткен. Даппар айылында түсірілген кадрда астероидтың жарқырай лапылдап, түнгі аспанда өшіп жоқ болып кеткен көрініп тұр. Бұдан адамдарға ешқандай зиян келмеген. Мамандар аспан денесінің көлемі 1 метрге жетпейтін айтады. Роскосмос мұндай жағдайдың тарихта 11-ші рет қайталанғанын алға тартты.